Ağa. Hoş geldiniz. Waalaikumsalam. Äniñiz üçin rahmet. Көп рахмет. Мына отырардағы той әнін жетер жеріне жеткізіп айтқан енді әншілердің бірі де бірегей өзіңізсіз деп ерекше атап айтқым келеді. Өйткені мына нұсқаны тыңдай отырып, шыны керек денем бір түрлі түршіп кетті. Рахмет. Енді отырардағы той қазақтың санасына, жалпы құлағына сіңген керемет әндердің бірі. Хадиша Шалабаева апамыздың орындауында алғаш рет халыққа таныс болған, одан кейін Бағдат Самединов апайымыз орындады. Негізі көп әншілер орындаған жоқ, бірақ енді белгілі әншілердің арасында, халық арасында көп орындалып жүрді. Дегенмен ер адамдар бірінші рет орындап тұр. Негізінен бұл үлкен неде, өткенде Валиева ағамыз да, Қалдыбек ағамыз да айтып отыр, ұлдардың арасында осы өзің бірінші рет орындап тұрсың деп. Сондықтан сіздің берген бағаңыз, енді сізде көпті көрген адамсыз, осы жерге кім келіп кім кетпей отыр. Сондықтан сізге сондай әсер етіп отса, меніңше сәтті шыққан туынды ғой деп ойлаймын. Өте әсерлі, өте сәтті шыққан туынды екен. Рахмет, алғысымызды білдіреміз. Енді әншіден хәл сұрама, ән сұра деп жатады ғой. Жалпы шығармашылықтарыңызда енді осындай жаңа туындылар дүниеге келіп жатқан шығар. Мынау енді бұрынғы ескі ест әндердің бірі де бірегейі. Ал жаңадан жарыққа шыққан әндер бар шығар. Әрине, бұл әннің аранжировкасы дейміз ғой, енді қазіргі заманауиға нағыз жақсы дыбыстармен. Қалдыбек ағамыз енді шәмшінің әндеріне бейжай қарамайды, әрқайсысын қарап жүреді. Мен әдейі өзіне жіберіп тыңдатқанмын. Бұл аранжировка өте сәтті шыққан екен деп, басқаша бір қырынан көрінді деп өзінің бағасын беріп жатыр. Ал жаңа әндерден келетін болсақ, Айкүнім деген әнді орындап, қазір мультфильм деген нәрсе шығып отыр жастардың арасында. Енді бір клиптеуге келмейді, бір жақын жерде соны түсіріп, халыққа Рамазан Амантай деген жігітке баламыз ғой, енді соған сөзін жаздырып онда халыққа ұсынғанмын. Одан кейін көріктісін деген осы Бауыржан Өскенбаев бауырымыздың әнін осы жақында тағы да әлеуметтік желіге жүктеп, халықпен таныстырып, сонымен бөлісіп жатқан жағдайымыз бар. Әрине, әндердің барлығы тоқтамау керек. Біз енді осы салада жүргеннен кейін біз тоқтатпауға тырысамыз. Соңғы уақыттар термелерімізде бар, студияда жатқан, солардың барлығы жайлап-жайлап шығады деп ойлаймын. Соңғы уақыттар көбіне патриоттық әндер, Қазағым деген әнді де халыққа ұсындым. Қазір филармонияның сахнасында көп орындалып жүр. Ол Нұржан Ахметбек Талдырғандағы біздің бұрынғы әріптестеріміз, інілеріміздің әні. Ол да Қазағым патриоттық тұрғыда шығып, қазір халықтың алдында орындап жүрмін. Терме жағына кішкене қазір көңіл бөлінбей кетті біраз уақыттан бері. Оны да қазір қолға алып жатырмыз. Бұйырса, күз кезінде концерт берсек пе деген де ойымыз бар. Соның барлығына бас аяғын жинап дұрыстап қарауымыз керек. Өнер саласында жүрген жастармен етене тығыз қарым қатынас орнатып, солармен де жұмыс жасап жатқаныңызды мінекей қазір ғана сөз арасында айтып отырсыз ғой. Жалпы жастардың өнерге деген қазіргі көзқарасы, олардың енді білмеймін, бұлай өнерге келуі сіздерге қарағанда басқаша, тынысы да бөлек, әндерінің енді айтылуы да мәнері де басқаша. Жалпы осы жастармен қарым қатынаста болу, олармен шығармашылық байланыста болу сіздердей алдыңғы буын әншілерге не береді? Жастар тыңдауымыз керек, жақсысын жақсы деп айтуымыз керек. Әрине, осал тұстар болып жатса, оны да айтылмай жатқан жоқ, айтылып жатыр. Бірақ біздің сахна еркін болғаннан кейін біз ешқандай тосқауыл қоя алмаймыз. Бірақ әннің салмақтылығы, сапасына байланысты өзі бір күндік әндер, тез келіп ұйқым келмей кететіндер, мысалы үшін одан кейін бір ұзаққа дейін тыңдалатын әндер өзі сарапталып, немесе бір стадион жинаған проектілер де бар, мысалы үшін олардың өзі де бір аз уақыт, бір екі жылдан кейін жоқ болып кетіп жатады. Оның барлығы ол өнердің қазанында қайнап, оның соңында өзінің бір жақсы әндері, салмақты, сапалы әндер өзі іріктеліп қалады деп ойлаймын. Сондықтан ешқайсысының бетін қағуға оған керек емес, және оны біз жасай алмаймыз да, өйткені біздің өнер қазір ашық тұр. Енді әр заманның өзінің техникасы бар, өзінің шығу тәсілдері бар. Қазір интернет арқылы балалар өзінің әндерін қалай айтқысы келсе де солай орындап жүр. Бірақ жаман деп те айтуға болмайды. Жақсы балалар бар қазір. Былай айтқан кезде Калифорния деген топтар шықты, қазір стадион жинайтын, Садрат деген балдар Калифорния шықты, иә, жас балдар. Сол балалардың барлығы, мысалы үшін, қазір ең жақсы, былай айтқанда рейтингі жоғары балалар.
оларға да сенікі дұрыс емес деп айтуға болмайтын шығар. Сондықтан өз уақытында өз бағаларын алады. Мысалы үшін Аргония деген балалар бар. Қазір мен өз басым ерекше маған ол баланың несі ұнайды. Кеше ғана мен көмекші балаларыма айтқам, осы Аргониямен танысып, мүмкін меніңше осының дауыс қазақи. Қанша былай современный неғылғанмен арғы жағында қазақилік көрінеді де маған. Мүмкін маған осы бір жігіт басқаша бірдеңке жазатын шығар деген сияқты мен өзімнің ойыммен кешеде көмекшілеріммен орындаған Астанадан тауып алайық осы жігіт деп. Сол сияқты жақсы балаларды жақсы деп айту керек. Әрине өте төмен талғамда жазатын балалар да өте көп. Ондайлар интернетте толып жүр. Енді олар өз уақытында өзі тақырыбынан шошитын жас балалар бар. Қазір маған инстаграмға салып беріңізші деп ватсабымызға жіберіп жатады. Айтамын, айналайын, бірінші мына тақырыбынан адам қорқады ғой, кішкене қарасаңдаршы деп. Ондай балалар да жетіп жатыр. Бірақ жақсы балалар бар деп ойлаймын. Сіздің енді өзіңіздің қанатыңыздың астына алып, жол көрсетіп, жөн сілтеп жүрген өнердегі бауырларыңыз бар ғой. Олармен жұмыс жүріп жатыр. Жүріп жатыр. Ерсейт Әлиев кеше ғана тағы да патриоттық тұрғыда жақсы ән, эстрадалық алғашқы ән деп айтсақ болатын шығар. Алдында бір екі әндері болған. Ол енді сапасы жағынан кішкене ондай бір неде болған жоқ. Қазақтың бәрі туысқан деген бір керемет ән жазып, қазір бейнебаянын түсіріп, қазір монтажда жатыр. Жақында арада үлкен сахнаға шығады. Өзінің творчествосында жүріп жатыр. Дәстүрлі театрда осы 30 күні оларда Бұқар жыраудың қойылымы қойылады, сол жерде өзінің дастандарын жырлайтын болады. Сондай-сондай Сейхон тобы өзінің творчествосымен айналысып жүр. Сондай-сондай жақсы-жақсы нелер бар. Әлімжан, Кеңес Әлімжан деген жігітте менің інім болып кетті. Ол да қазір өзінің әндерін жақсы халыққа шығарды. Ана туралы өлеңінде өз жүрегіңнен ұялмайсың ба деген әндерді қазір халыққа хит дейміз ғой, қазір айтқан сондай бір хиттарды жазып жүр. Олардың барлығын бұйырса бас аяғын жинап мен күздегі концертімде көреміз деген ойдамын. Өмір құлаға, сіздің осы әндеріңізді тыңдасақ, басқа ешбір әншімен біз үніңізді, дауысыңызды шатастырып алмаймыз. Өйткені бірінші нотасынан ақ бұл Өмір құлай Ниязов деп бірден танып қоямыз. Бұл тембріңіздің, дауысыңыздың ерекшелігінен деп білеміз. Осы ерекше үн сізге қайдан келген? Бұл туған жердің, топырағының әсері ме? Қалай болды бұл өзі? Әрине, енді ол сырдың өзінің табиғи сарын деп есептеймін. Сырдың мақамы әсер етті ме? Иә, сол мен оның үстіне мен кіше дегезмен терме орындап, бірінші терме айтып, қалай дауысты жаттықтырған кезде мүмкін сол сарынға бірінші болып ілескен шығар. Сондықтан сырдың топырағында өскеннен кейін ол жер қобыз болса, өзі қорқыт болса, өзі жыраулар болса, ол көмекейдің жаңағы көмеймен айту дәстүрінің сарқыншағы болса, өзінің нұртуғанның ұрпағы болсам, мен сондай үн шығу ол заңдылық деп ойлаймын. Бір кездер бір кісілер сіздің дауысыңызда ғұн дәуірінің үні естіледі деген сияқты бағаларды айтып жүретін. Иә, енді көне дегенге сондай бір үн естіледі сіздің дауысыңыздан дегенде бағалар айтқан. Енді ол менің емес, алланың бергені және сол сырдың топырағы деп есептеймін. Енді нұртуғанның ұрпағымын деп айтып қалдыңыз. Осы ретте мен әңгімені ақырындап сіздің отбасыңызға қарай ойыстырғым келеді. Сіздің ұлыңыздың да есімі Нұртуған екенін жақсы білеміз. Иә, Нұртуғанда біраз жаңалықтар бар көрінеді. Отбасыңыздағы қуаныштарымен де осы ретте бір бөлісе отырсаңыз. Ох, Аллаға шүкір, осыдан айырмасын өздеріңіз білесіздер. 2 жыл бұрын мен қызды болдым, біраз жылдардан кейін. Одан кейін қызымның 1 жас тойын жасадым былтыр. Ол да бір үлкен той болды біздің шаңырағымызда. Биыл тағы да 2 тойымыз бар. Ол Нұртуған қазір міне сіздерден кейін шығып мен Жүргенов академиясына барып Нұртуғанның диплом алу рәсіміне қатысамын. Қандай сала бойынша диплом алып жатыр? Телевидение саласының режиссері деген диплом алатын болады. Сіздердің әріптестеріңіз бұйырса осы ұлттық арнада жұмыс жасайды деген үміттеміз. Одан кейін Нұртуған бірден дипломнан кейін тамыз айында үйге келін әкелем деп ой бәрекелді талаптанып отыр. Сондықтан биыл біздің шаңырағымызда үлкен той, сол тойдан Құдай айырмасын деген ниетпенен шапқылап тойға дайындалып, халыққа хабар беріп, ауылға хабар беріп отқан жағдайымыз бар. Бұйырса тамыз айында тойға келесіздер. Бұйыртса, иә, тойда жолай. Сондай-сондай семьялық жаңалықтар. Жалпы осы әншілер той жасаған кезде әріптестерін енді барлығын шақыруға тырысады ғой.
Және енді әншілердің, артистеріңіздің көпшілігінің сұранысы жоғары. Сіздің қуанышыңызға келе алмай қалуы да мүмкін. Сем жексемес аптаның ортасына қойып жатады кейде. Сіздерде қалай бұл жағы? Солай, былай айтқан кезде дүйсенбіге қойдым 7-ші тамызға. Бірақ ол мен артистерім келе алмай қалады деген не демес. Мен өзім осыдан 24 жыл бұрын 7-ші тамыз күні өзім тойым болған. Сондықтан Нұртуған айтқан кезде мен біз үйленген күні үйленсейші деп қалжыңдадық та, сонымен солай өзіміз неғып кеттік. Сонымен 7-ші тамызға қойдық, өйткені сол біздің жолымызды берсін, мамасы екеуміздің бақытымызды берсін деген ниетпен бізде қазақтар ырымдай береміз ғой. Сондықтан сол 24 жылдан кейін дәл сол күні біздің тойымызды баламыз қайталайтын болады. Сондай. Жақсы, тойдың сәтті көңілдегідей өтуіне біз тілектестігімізді білдіреміз. Енді Өмірқұл аға, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет. Осы сұхбаттың соңында көрерменге айтар бір таңғы тілек лебізіңіз болса, сонымен қорытындылайық. Рахмет, барлықтарыңызға аманшылық тілеймін. Дендеріңізге саулық. Алла амандық берсін. Келатқан Құрбан айт мерекесі қабыл болсын, құтты болсын барлықтарыңызға. Жан жағымыз тыныш болсын. Қазір неше түрлі жағдайлар болып жатыр. Соның барлығы бізден аулақ болсын. Барлықтарыңызға аманшылық, шаңырақтарыңызға шаттық тілейміз. Көп-көп рахмет шақырғандарыңызға. Рахмет. Қымбатты көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері Өмірқұл Айниязов ағамыз. Ұлттық арнадағы Таң Шолпан бағдарламасы жалпы бүгінгі бағдарлама аяқталуға жақын. Қорытынды сөзді айту үшін қазір елордамыздағы әріптестерге сөз тізгінін ұсындық. Әріптестер, кезек сіздерде.